Елорданың 20 жылдық мерейтойына дайындық қызу. Шаһар билігі әзірлеген мәдени іс-шаралардың тізімі тым үлкен. Одың үстіне биыл мерекенің әрін кіргізуге ел өңірлері де атсалыспақ. Әріптесім Бірлік Берікұлының сюжеті. Жазық даладан әсем қалаға айналу әпсетте емес. Десек те Астана қаласының қарқынды құрылысы мен дамылсыз дамуы бізді осыған сендіруде. Дәл қазір мен ботаникалық саябаққа қарсы жерде тұрмын. Бұл жерде мына алып дуал не үшін тұрған шығар деп ойлайтын шығарсыздар. Бұл Қарағанды облысының Астана қаласының 20 жылдығына тартуы. Яғни бұл жерде қазақ еліне мың алғыс атты монумент орнатылады. Сондай-ақ бұл жерде ұзыннан ұзын Ұлытау аллеясы орналатын болады. Қазір міне құрылысшылар жауын шашынға да қарамай қызу жұмыс жасап жатыр. Әрине, құрылысшылардың айтқанына сенетін болсақ, бұл құрылыс жұмыстары екі аптаның ішінде бітеді деп отыр. Яғни көз алдыңызға елестете беріңіз. Дәл қазіргі құрылыс жұмыстары мен екі аптадан кейінгі әдемі көріністі. Елорда тойы елдің тойы, елдіктің мерекесі. Бұл қазақ еліне мың алғыс монументі мен Ұлытау аллеясы. Ұлттың қуанышына ортақтасқан қарағандылықтар мерейлі мерекеге арнайы тарту етті. Үстінде жаңағы қоладан құйылған мүсін, мүсіннің жаңағы енді былай сонда жаңағы қазақтың бір келіншегі, әдемі келіншегі биленген. Жаңағы ол жаңағы құшақтап үш жаңағы балаларды енді қорғағандай болып, қамқоршы болып тұрғандай сондай бейне. Ұзындығы 230 метр, сондай жаңағы кең аллея, жаңағы бүкіл сол Ұлытаудың жаңағы көне заманынан келе жатқан тарихын, жаңағы оқиғаларын кішкене бейнелеп. Сондай-ақ Астананың 20 жылдық мерейтойында мерекелік шаралар тізбегі көп болмақ. Дәстүрлі шара рок, хип-хоп және би музыкасы бағыттарына арналған. Әр бағыт бойынша танымал орындаушылар 5 сағатқа ұласатын концерт сыйламақ. Алдымен 29 шілде күні Алау мұз айдыны ғимаратында Хип-хоп фест фестиваль өтеді. Онда жастарға кеңінен танымал әйгілі топтар өнер көрсетеді. Біз енді қазір өзіміздің топпен Омайтолмен жаңа әндер жазып жатырмыз. Жаңа тақырыпқа қатысты, жалпы бұл мерекеде стилі рок болғандықтан сол бағытта әндер жазып жатырмыз. Қазір дайындығымыз жақсы, бізде аптасына үш рет біз жаңағыдай дайындық жасаймыз, репетиция. Әндердің текстарын бәрін жазып, сондай дайындық жүріп жатыр. 20 жылдыққа тарту етілетін тағы бір шара Еуразия кубогы. Көңілді тапқырлар клубы ойыншыларының халықаралық одағы бұл кубокты алғаш рет ұйымдастырғалы отыр. Әдемі әзіл мен қағытпа қалжыңды ағытуға Астанаға клубтың үздік командалары жиналады. Бірлік Берікұлы, Болатбек Таубалдиев, қорытынды жаңалықтар.